Şalkarlıqtar osılay şaşılıp jatkanda Maңғыстаулык түлектер мектеп бүтүрүү кешинен бас тартты. Олар көңіл көтергеннен көрі мидын қателесігіне шалдығып, соның салдарынан көзі көрмей қалған 11 жастағы науқас қызға қаржылай көмек көрсетуді жөн деп шешкен. Түлектер ауыр дертке шалдыққан баланың өміріне еміне 400 мың теңге жинап берді. Ақшұқыр ауылындағы мектеп лицейдің 45 түлегі мен ата-ана ұстаздары емге мұқтаж қыздың үйіне барды. 2 жыл бұрын Әминаны дәрігерлер емдегенмен артынша көз көрмей қалыпты. Сондықтан мұғалімдер оны үйінде оқытады. Жаңа оқу жылында ата-анасы қыздарын Уфа қаласына ота жасатуға апарамыз деп отыр. Түлектердің жинап берген 400 мың теңгесі жеткіншектің еміне жұмсалмақ. Түлектер ендігі отаның сәтті өтетініне үмітті. Сөйтіп көп ұзамай қатарластар сияқты Әминаның да мектепке өзі барарына сенеді. Оқушылардың үлкен өмірге қадам басып атқанда осы Әминаға жәрдемдесеміз деп келіп отқан ниеттері қабыл болсын. Үлкен жақсы оқуларға өздері қалаған түсіп кетіп, оқу бітіріп бір елге елеулі халқына қалаулы азаматтар болып шығуға, мамандар болып шығуға тілектеспін.